Өңір жаңалықтарына ойыссақ, облыста тұрғын үй құрылысының қарқыны байқалады. Ақтауда өткен жылы 4000-нан астам пәтер пайдалануға беріліп, көрсеткіш 2018 жылмен салыстырғанда 6.3%-ға өсті. Тұрғын үй құрылысы шаһарда ғана емес, аудандарда да қарқынды жүрді. Қарағияда 120 пәтерлі 5 үйдің кілті мұқтаж отбасылар мен көп балалы жанұяларды қуантты. Ал Мұнайлы қала Жаңаөзенде аймақ басшысы Серікбай Тұрмовтың қолдауымен баламасыз жоба қолға алынды. Қаладағы шамадан тыс қоныстану мәселесін шешу мақсатында 300-ден астам әлеуметтік аз қамтылған отбасыларды ақтауға көшіру жұмыстары басталды. Үш жақты меморандум аясында осы уақытқа дейін 338 пәтер сатып алынған. Облыс әкімі келгелес салада не тындырылды? Әріптесім Айгерім Ашықбаева толықтырады. Жаңаөзен республикадағы әлеуметтік экономикалық көрсеткіші қарқынды дамыған моноқала. Тұрғындар саны 153 мыңға жетті. Баспана мәселесі қашанда өзекті. Мұнайлы шаһарда 4000-нан астам адам тұрғын үй кезегінде тұр. Тізімді азайтып, шамадан тыс қоныстануды шешу мақсатында кешенді жоспарға жаңа жоба енгізілді. Облыс әкімі Серікбай Тұрмовтың тапсырмасымен мұқтаж отбасылар ақтауға көшіріліп, баспана мәселесі біртіндеп шешімін табуда. Республикалық бюджеттен 2.9 миллиард теңге және өзімнайгаз акционерлік қоғамының қаражатынан 1 миллиард теңге бөлініп, 394 отбасы, немесе 1500 адамнан астам баспанамен қамтамасыз етілетін болады. Қазіргі таңда 338 пәтер сатылып алынып, көшуге ниет білдірген тұрғындар комиссия шешімімен 10 қорытындыларын алды. Келісім шартқа отыру жұмыстары жалғасуда. Соның ішінде 70-і қазіргі таңда пәтерлеріне көшті. Қоныстойыңыз құтты болсын. Жаңаөзен шаһарынан көшкен 70 отбасыдан бөлек 2019 жылы Ақтауда 4000-нан астам баспана қолданысқа берілді. 611,1 мың шаршы метр тұрғын үй салынды. Одан басқа жеке қаражат есебінен кәсіпкерлер қазіргі уақытта 10150 пәтерлік 69 тұрғын үйдің құрылысын жүргізіп жатыр. Тырнақтап жиғанын бір күнде алаяқтарға беріп алданып қалған адамдар әкімдіктің есігін тоздырып әлек болады. Осының алдын алу үшін аймақ басшысы Серікбай Тұрмовтың тапсырмасымен жаңа құрылыстарға тексеру жүргізілді. Нәтижесінде 25-нің құжаты заңға сәйкес еместігі анықталып, дереу тоқтатылды. Қазір мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасында мәселе қаралуға жіберілген. Әсіресе мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көргендер көп. Бақытты отбасы нұрлы жер халықтың қуанышын еселеді. Өңірде қолжетімді баспанаға қол жеткізгендердің алғашқы легі Қарағия ауданының көп балалы аналары. 30 ана жаңа баспанаға кірді. Жалпы бұл ауылда нұрлы жер бағдарламасымен 120 жанұя жаңа үйлі болды. Қуаныштымын. Мына 2009-да не бердім, арыз бердім. 2019-да алдым. 10 жыл күттім үйімді. Өте қуаныштымын. Қуанышымда шек жоқ. Деп айталам, тек осы өзіміздің ауылымыздың әкімдеріне, нелеріне көп рахметімді айтам. Аталған үйлердің құрылысына республикалық бюджет есебінен 835 миллион теңге жұмсалған. Ай сайынғы жалғалған үшін төленетін ақыста қалтаны қақпайды. Осылайша құрықта 120 отбасы, Батыр ауылында 80 шаңырақ жаңа үйге кіріп, Ақтауда 268 жанұяға баспана бұйырды. Форт-Шевченкіда 16 пәтерлі тұрғын үйдің құрылысы аяқталған. Ондағы пәтерлер биыл үлестіріледі. Біздің облысымыз бойынша жалпы жыл соңына дейін 1 200 000 шаршы метр тұрғын үй құрылысы іске беріледі деп жоспарладық. Игілікті бүгінгі мынау жаңағы қол жеткізіп отырған үйлеріңіздің барлығы семьяларыңыздың отбасына жақсылыға келсін. Маңғыстау облысы тұрғын үй салудан көш бастап тұр. Өткен жылы 1 миллионнан астам шаршы метр тұрғын үйдің құрылысы салынды. Оның ішінде 600 мың шаршы метр тұрғын үй жеке құрылыс компанияларынікі. Айгерім Ашықбаева, Дүлбай Нұрбай, жаңалықтар.